Примерно бір сағат түсіреміз ғой, соң 15 минутын қиып алады. Жақында. Сәлем дейді. Дене сияқты істейік та. Қалай істейсіңдер? Сәлем! Сіздермен бірге. Топ-10 бағдарламасында. Мен Алмагүл және менің бүгінгі қонағым. Пен. Неге пен? Өйткені сүрет салам. Керемет, күшті бір терең мағынасы бар шығар десем. Күшті ғой. Алмагүл неге десем? Мен Алмагүлде туылғам, сол үшін Алмагүл деп қойған. Астанада да туылсаң, Астана гүл боласың. Сен құлады екенсің ғой, адыша рахмет. Маған жазады осы комментарияларды рахат топтен жүргізген. Қасына звезда келетті рахат, әңгімейді отырады деп. Сен өзіңіз жазасың ғой? Е, қой вообще. Жұлдыздар ағып барады, бірақ құламайды. Айтып берші, давай. Ой, 91-ның концертіне билет алу керек. Сол кезде мүмкін бұл біз Туманды қала ән орындай. А билет қанша? Тиімді бағамен десе. 2000 плюс 2000. 4000 ба не? Қойш. Ей, нормально? А, по идее, нормально. Өнер үшін жалпы емес. Біз тамаққа тұрсамыз ғой. Бір күндік па? 4 бала 1000 теңгеден. Дэнэй! Оказывается, күніне мың... Күніне, я? Ей, жоқ, обед. Кеше, молодец. Мне тоже смешно, на самом деле, просто я стесняюсь. У меня костюм не позволяет. Шишца. Мен шешін алдым. Қаз біразан кейін тағы да шешсем десе. Дейші. Ладно, 10 орында бізде Ирина Қайратовна, мен Хир, Арива. Қалай? Сұлу ма, Арива сұлу. Сен сырғаң мұндай ма не? Жаңа шашың былай тұрды, мен просто мұндай шығар десем. Түріндер, күшті ғой. Индастриал. Неге? Мына жерінде бұқ туралы жүрші бейді. 10 орында бізде Ирина Қайратовна, Хиро Арива. Арива деген тұр деген сөз. Тұр. Типа, вставай дейді. Самой моя арава, мы орём арива, у каждого есть справа, но не зависимы вима. Біз 9-шы орынға енді келіп отырмыз. Бізде 9-шы орында... Зинекен. Кстати, я образын өзгертіпті, кей-поп әнші болғысы келіп жүр екен десе. Жоқ, кей-поп әнші ғой енді. Поп-музыкант. Жалпы сендерде мындай нәрсе бар ма? Кей-попқа кіру үшін образ өзгертіп шаш бояу керек деген. Ондай ешқандай шектеулік жоқ қой бізде. Сен шашың қара ғой, негізі. Иә. Бояуым жатыр. Қандайға? Білмеймін, қандай посоветуешь? Оранжевый. Оо, бой... маған айтқан бір ретте оранжевый бояса деп. Бояп көр. Хорошо. Сен үшін. Енді түсініп отырмын, мен бақытты жандардың бірі екен. Сен ше бақыттысың ба? Бақыттымын, әрине. Не үшін бақыттысың? Бүгін йогаға жазылдым. Қош! Кстати, йога қандай түріне жазылдың? Кундалини деген. Иә. Одан кейін хатша бір-бірі. Хатха. Жоқ, сендер балдар болып бәрің жазылдыңдар ма? Жоқ, мен ғана. Біздің балдар бокс, тренажерка сондайға бар жүр. Менде барамын, йогадан көрейін дедім. Йога. Бірінші йога, одан кейін бокс десе. Примерно 2 айдан кейін қайтып келіп кеттім, мен бағдарлама айтасың ощущениеңді. Бірге істейміз позалар десе. Иә. Поза. Асылым, қайда келдім саған асылым. Бізде 8-ші орында мәдениет, бейнең. Тыңдаған бұл өлең. Менде бәрі жақсы дегенмен. Ей, онда емес. Менде бәрі жақсы дегенмен. Көздерімде мұңды көрдім мен. Көзіңді көрейінші. Ей, сен жақындай бердің ғой ма? Айда. Сен просто флиртовать істей береді екенсің бәрімен. Бүгін мен флиртовать істеймін десе. Мен көрдім, таныс болды мәдениетпен. Жақсы жігіт екен, қарапайым, сонсынат. Өнерге енді келіп тұр ғой, ол музыка жасауға.
енді танылатыр адамдарға. Сонысы өте күшті. Кстати, да, мәдениетпен недавно танысқанда инстаграмда сөйлескенбіз. Оказывается, мен фанатым екен. Ай, сендер фанаттарыңды неде айтатын едіңдер? Chains. Мынандай тама бар бізде. Кім ойлап тапты мынаны? Нейтрон. Қалай отырдыңдар ма? Так, біздің қалай істесек болады? Былай, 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 примерно құрастырып, былай істейміз, былай істейміз деп. Қолдарын алып та. Солға жағы бетісіп отырмын. Универсалды тамға ба? Қарайсың ба? Сенің қолыңнан күшті, әлем күшті көрінеді екен. Менде бәрі жақсы дегенмен, көздерінде мұңды көрдім мен. Қалпыңда тұршы қозғалмай, ел жүрдейді сол бейнең. Бізде жетінші орында Сиси Тай. Сиси Тай молодец негіз. Қош? Я көп түрлік сейді, ана жұмыс жақсы көретін қыз көрініп тұр. Жалпы кью-поптың королевасы кім деп есептейсің сен? Альба болсын. Негізі бәрі ғой, үйті бүгін алмаймын. Жоқ, мысалы бәрі Зироза деп айтады, онын келіспейсім. Келсем. Кью-поптың королевалары дейік. Жарайды. Сен сонымен Бекзатпен жүресің ба? Сен Бекзат қайдан танисың? Сендер туралы фильм түсірмей ма, кстати? 91 сияқты? Білмеймін. Күтеміз. Бізге айтпайды ғой не болатын, біз соңғы уақытты білеміз. 91-ға айтып бара салшы, мен оларды күтем. Сендер бірге тұрасыңдар ма? 91-мен ба? Жоқ. Бөлек. Алтыншы орын тұрар. Махаббат ертегі емес. Махаббат ертегі ма, ертегі емес па? Ертегі емес. Шын махаббатқа сенемін. Мен андай жүре бара, келе бара пайда болатын махаббатқа сенбеймін. Да? Неге? Негізі ондай ең дұрыс махаббат сол ғой. Самый прочный ма, типа? Бірінші дос болып, одан кейін дос болмай десе. Сен өміріңде қазір махаббат бар ма? Махаббат жоқ. Бесінші орында. Сен бесінші орында. Бесінші орында Садыр Адин, Алия деген әнімен. Кстати, Мадияр Ымбаев пен кім жүріп жатыр ма? Алия жүріп жатыр ма? Қандай Алия? Тағы бір 90-да. Садыр Адиннің тортысы осындай ма? Мен оны көргем инстаграмда. Даусы мықты екен бірақ. Өте... Ерекше ма? Иә. Іші қорылдап жатыр ма? Сол бетін ба? Мен танысын тамақ жемеймін. Неге? Білмеймін. Сондай организм. Бүгін қазір барып 1000 теңгеге тамақ жейсің деп. Тамақ жасаған ұнатасың ба? Сен үйде тамақ істейсің ба? Иә, тамақ жасаған өте жақсы көремін. Сен ше? Тамақ жеген ұнатамын, бірақ істегенді ұнатпаймын. Онда нам не по пути десе кетіп қалған дейді. Сен үшін үйренем. Онда по пути де. Я люблю тебя, Ария. В этой игре только ты, я. Ты поменял подсознание. Я слышу твое дыхание. Нанана Apple. Pen, pineapple, apple pen. Екеуміз ғой. I have a pen. I have an apple. Алма гүл пен десе. Бізде төртінші орында Мэдмен. Хикая. Хикая. Кайф. Мэдмен тобы жақсы топ. Жігіттері өте күшті. Араласамыз кей кезде. Өлеңдері де күшті. Маған Алма деген өлеңі қатты ұнайды. Алма деген әндері бар ма не? Кезінде утренниктарға не болып киінетінсің? Гарри Поттер боламын мен кішкене кезімде. Сосын? Сосын Буратино боламын. Еще мама бәрін өзі істеп беретін, костюмнің бәрін. Буратино болатын кезде мұрын болу керек еді ғой. Картонды кесіп, бұрап, мұрын істеп қойды да, и мен демаламай. Үшінші орында сендер. Маған ұнайды қатты өлең сол. Иә, мен көрдім выпуск сендердің Зирузамен. Зирузаға да қатты ұнайды екен.
Біз, кстати, 90-далардың бәріне солай өйімді. Қатты. Как раз жазда шықты ғой, біз лавантеры түсіріп жатқан кезде. Шақырсаңдаршы, танысайықты сендермен де. Смело. Всегда тыңдайтынбыз. Площадкада, там, развозкамен қайтып келе жатқан кезде, машина, аға-ағамда өлең қойықшы деп, сендердің өлеңдеріңді қойып қойып, тыңдап. Жаз сол, сендердің сол әндерімен ассоциация менде прям. Я прикинь. Думанды қылан жарып шығып жүгірейік. Думанды қылан жарып шығып жүгірейік. Думанды қылан жарып шығып жүгірейік. Екінші орында сендердің ағаларың деп айтама қалай айтса болады. Бірге айтық 91. 91! Біз бірем ағалар сияқты сөйлесеміз олармен. Сен ағамен сөйлесесің, тұры сөйлесең. Бізге магазинге жұмсайды десең. А, сындай бар ма? Ойнатырмын. Бұрын кезінде баланы жұмсайтын еді, қазір сендер жұмсайма, ол бала қуанып жүрген шығарына еді. Балаға жұмсайтын десең. Қазір біз біздің отандық әншілердің музыкалық чарттарда қалай орналасқанын көріп шығайық. 91! Екінші орында әлі бірге шыға алмай жатыр, потому что бізде бірінші орында Димаш Құдайберген. Димаш Құдайберген. Қайран елім. Сен ұқсайсың Димашқа. Иә, рахмет. Деп қарап отырып айтып отқан ба? Ол да Қытайда болған ғой, мен де Қытайда болғанмын дейсің. Қытайға барып келгенде рұқсат кете ме екен? Біз қатты энергия қатты беріп тастадық иә басында. Сосын өшіп қалдық. Димашқа деп берген өте жақсы кісі. Маған ұнайды, түрі де әдемі. Саған қазақстан атын шығарып жүргені өте күшті, патриотизм оянып жүреді. Мен инстаграм страничкасына көрсем Қазақстан деп кетемін. Шығып кетемісің, ол жақсы кетемін. Қазақстан жасасын. Айран едің туған жерің. Аман бол елім, ғасырлардай мәңгі соқсын сенің жүрек. Рахмет келгеніңе, біздің бағдарлама осымен бітіп қалды. Уақыттың қалай өткенін білмеймін. Кинолайын әдемі болайын қадеп. Все, пока десе. Жарайды, давай, пока мен өзім құшты, сол кете бер. Қалсаңын құшты. Сау болыңдар!